қайырлы күн оқырмандар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңызды. жылдар өте келе гүлдерайдың психологиясы өзгерді мен махабаттан айырылып қатыгезденіп кеткендей тағдырдың маңдайыма жазғаны осы шығар деді де көндігудің қалыбына түсіп тірі жесірдің қамытын кейді. талап енді осы тағдырын көп көріпті Үлдәрі баласын жазғы демалыста мектеп жанындағы лагерге жіберіп өзі институттың бітпейтін тірлігімен үйге кештеу оралған қақпадан енгені сол еді көзі үйдің шалқайып ашық тұрған сыртқы есігіне түсті Тәкен келген бе көптен хабарсыз болып еді қайдан оралды екен деген оймен асығыс адымдай басып үйге енді Креберсте екі еркектің аяқ кеймі жатты біреуде ерте келген бе деп сөреге сөмкесін қойып жатып ішке мойнын созды залдан ешкім көрінбеді асхана жақтан да тырс еткен дыбыс жоқ жоғарғы қабатқа көтерілетін баспалдақтың жанына келіп мойнын жоғарыға созды ол жақтан да қыбырлаған жан байқалмайды Тересада жүрген шығар деп күбірледі де баспалдақпен жайлап басып көтеріліп келе жатыр еді тересаның есігін ашып талап шыға келді жанында бір жастау қайыс қара бар гүлдерай келдің бе қалайсыңдар деді күйеуі ежелден амандасатын әдетімен жанындағысы да сәлеметсіз деп амандықтың ырымын жасады сәлеметсіздер ме мен жұмыстан жаңа келдім бала қайда деді иері бұл да өзгермейтін сауалы жаздық лагерде сұлтанбек саған өзім хабар берем келер жетке, — деді де қара жігітке қоштасу рәсімін жасап қолын ұсынды анау да бір жылпос екен болды көбі. айтсаңыз болды ғой тездетіп жасап беремін деп сыпылдап аузы аузына тимеді не жасатады келер жетіде деп ойлаған әйел кері қарай шегініп бірінші қабатқа төмендей берді Жаннан өтіп бара жатқан қара жеңгей жас болыңыз деді де кіреберістегі аяқ киімін кимей қолына ұстап баспалдақпен сыртқа қарай жүгіре жөнелді ері екеуі оңаша қалды гүлдәрі шайнекті тоққа қосып мұздатқышқа қатырып қойған мәнтіні жанталаса жүріп пісіргішке салып отқа қойды талап залдағы диванда шал шалжиып жатыр теледидарды айғайлатып шетелдік бір топтың концертін тыңдаған түрі әйелінің теледидар алдында отырып алып ерме ететін шекілдеігін ар арасында тістелеп қояды оның қабығын кішкентай табақшаға дұрыс тастамай маңайының бәрін қоқсытты тәке тамаққа келіңіз деп шақырған әйелінің даусы қалғып отырғанда алыстан талып жеткендей болды жұмулы көзін ашуға ерініп жата түсті гүлдерай шашап шалдығып жүрген жарына жаны ашып жақындап келіп бірдай болып жатқан шепілдеу қабықтарын алақанымен сыпыра жүріп тәке тамақ әзір болды деп тағы қайталады дауыс тура құлағының түбінен естілгенде еркек жиып қабағын көтерді май басқан жіпсі көзі тоңқаңдап жүрген келіншегін көрді неғып жатырсың ей? деді жақтырмай мына шекілдеуіктің қабықтарын деді әйелі сөзінің аяғын жұтып өзің ғой істейтін басқа тірлігің жоқ шемішке шағатын деді өзін кінәлі етіп ол да әдеттегі сөзі не болса да Гүлдерайды етіп барып жаны жай табады ондайда оған тіл қатпаған абзал әйтпесе бәлеге қалдым дей бер құлағына кеткенше тыныштық болмайды екі алақанын толтырып алып бұрыла беріп еді тамақ дайын ба деп басын көтерді ой әкеңнің деп мойнын қысып бара жатқан галстугін тартқылап жұлып алды да диванның бас жағына аса салды дайын тәке деген әйел асханаға бет алды кешкі ас үнсіз ішілді гүлдерайдың отырысы бірдеңеге кінәлі міскіннің отырысы талаптың отырысы орындығына біреу зорлап ұстап отырғандай амалсыз жанның отырысы мәнтінің төрт бесеуін жеп екі кесе шайды ішкен соң барып гүлдер ай мына үйге күрделі жөндеу болмағалы жиырма жылға аяқ басты деп бір тоқтады а құдай үйді жөндеп бергелі жатыр деп көңіліне қуаныш кірген әйел емексіп қалды салбырап отырған басын көтеріп қиғаштай еріне қарады анау не дер екен дегендей әдейі үнсіз әйел елең еткені болмаса ләм мим демеді шыдамы таусылған еркек соны жүндетсем бе деп отырмын саған шыңғыс екеуіңе мектепке жақын жерден екі бөлмелі пәтер көріп қойдым сенің институтыңа да жақын сонда көшіңдер деп жалғастырып барып тағы үнсіз қалды е мені сөйтіп алдап осы үйден қумақ қой жөндеген соң қарагөз сайқал мен осында көшіп кірмекші ғой деп әйелдің басында ойлар сумаңдады тағы не дер деп аңсын аңдыды сол үнсіздігімен күйеуінің әбден зығырданын қайнатты әй сен естімей отырмысың әлде ерегесіп отырмысың деп барғы етті талап әйел бұдан әрі үндемесе жақсылық болмасын біліп естіп отырмын ойланып отырмын ақша шығарып пәтер сатып алып қайтесіз Шығада екеуміз жақпарларға бір бөлмені босаттырып сонда тұра береміз ғой ремонт біткенше деп қолыққа көшті сен бұл үйден жолы кетесің шыңғыс үшін пәтер алып отырмын бұл үй көкемдікі екенін ұмыттың ба деді күйеуі зілді дауыспен көкем ұлым үшін салдым шыңғысымның шаңырағы деп отырушы еді ғой деді гүлдерай ай шынында ақсақал жалғыз мұрагерін шексіз жақсы көретін осы үйге келгенде шығатайдың шаңырағына рұқсат па деп әзілдеп рұқсат сұрайтыны болатын гүлдерай соны есіне түсіре қойды керек кезінде онда шыңғыс жалғыз болатын қазір екі ағайынды құдай бұйырса үш ағайынды болады абайдың әкеден алтау анадан төртеу жалғызды көрер жайым жоқ дегендей алтау да болып қалар әпке қарындастармен деп даусын созып маңғаздана сөйлеп кетті гүлдерайдың іші аяқ қолы дірілдеп қолындағы шай қасығымен кесесін сылдырлатып қоя берді менің де туғым келіп еді ғой не жазығым бар деді бар тапқаны сен төсектен суындың қойныма жатпадың деп кінәлай алмады мен саған баяғыда айтқам бала керек болса туып ал бірақ менен емес дегем деп ұтып болған сізде біреуге обал ғой деген бола менің жазығым не деп мына қорлыққа шыдай алмаған әйел жылап жіберді шынында осы жағдайда гүлдерайдың жазығы не бейшара әйел неден жазып қалғанын білмей дал тіпті талаптың өзі де білмейді осы әйелді неліктен жазғырып жар құшағынан қағып төсектеп теуіп қыспаққа түсіргенін жан досым деп жүрген бір жанға осы жағдайды айтып еді ол байғұс әйелді иттей етіп үй күзеттіріп байлап неге ажыраспайсың обал емес пе деген болатын өзі жабысып келді ғой тоқал болып жүре берсін деп еді есің дұрыс па тоқалдың төсекте кезегі болады сен соны бұзып жүрсің ол ислам дінінде де теріс Тоқалда басқа елінде сенің қойныңа жатып бала табады табиғаттың заңын бұзып жүрсің қанша әйелің болса бәріне бірдей қарап бірдей жағдай жасап төсегіне кезекпен баруың керек сен обал сауапты ұмытыпсың деп өзін жазғырған болатын осы мән жұбасқа сыр ашып жүрген менің де есім дұрыс емес деп өзін іштей жазғырған талап содан кейін отбасылық сырын ешкімге ашпайтын болған күйеуі келіп кеткеннен бастап гүлдерайдан айдан кетті талап айтты бітті ол ешкімнен де еш нәрседен де аяқ тартпайтын кисайған жағынан тұрмайтын қырсықтың өзі оның мінезін жақсы білетін келіншек кімге айтқанымен арашалап ала алмасында біледі енді сол айтқан пәтеріне көшуге тиісті әйтпесе жындыханадан шығуы да кәміл бұл ақыры маған бай болып жарытпайды одан да аманымда баламды алып айтқан баспанасын паналайын деген ойдың шырмауынан шығалар емес есеңгіреп жүріп жолда біреудің көлігімен соқтығысып қалды өзінен жас қыз екен телефонға жармаса кетіп әлдекімге хабарласты содан мызбақпай көлігінен шықпай отырып алды терезесін жауып сүт пісірім уақытта қымбат көлікпен бір еркек келді онымен қабаттаса май қызметкері де жетті күре жолдың ортасында тұрып алып ары айтысып бері тартысып басты жолда келе жатты өзі көлденеңнен соқтықты деп ағасы қарындасын қорғаштап гүлдер айды кінәлі етті Май қызметкері де соларды құптады не сотта кездесеміз не жөндетіп бересің болмаса 300 доллар деген үкім шығарды іс сотқа дейін жетсе күйеуінің қызметіне нұқсан көліктің быт шыты шыққан бүйірін жөндетіп беретіндей қай жақыны бар еді үш жүз доллары да жоқ екені белгілі ұлымен айлыққа күн көріп жүрген мұғалімге ондай қаржы түсіне кірмес болған жағдайды күйеуіне айтса бітті қара басына қатер төнеді төлқұжатын беріп жатып үш күнге пұрсат алды үш жүз доллар беруге өзінің көлігінің майысқан бамперін ауызға алмағанда қып қызыл шығынға батты да қалды зар еңгіреп тағы анасын келді о соры қайнаған қызым деп жүріп кейуана жалғыз алтын алқасын берді ломбардқа қойып қарыздарынды өте деп басқа барар жер басар тауы жоқ кеншек анасының алқасын алақанына салып ломбардта құстай үшті соқтығысқан көліктер жырын бітіріп екі күнден соң жұмысқа келіп еді деканатта бағила апай жалғыз отыр екен көргеннен гүлдер сен қайда хабарсы жоғалдың бастық жер көктен іздеп жатыр ғой деп тарпа бас салды түнімен жылап бет аузы іскен қабағы салыңқы келіншек келдім ғой кеше телефоным сынып қалды өзім біреудің көлігін ұрып алып соның шаруасымен жүрдім апай деп жылап жіберіп орындыққа отыра кетті өзінің бірден қатты сөйлегеніне ұялып қалды ма бағила апайы не дейді біз білмеді қой деп аузын екі қолымен баса қойды мен ешкімге хабар бермедім басым қатып өз бетіммен жүгіре беріппін ойпырмай ә обал болған екен деп жанына келіп басынан сипап қоя ғой бар бәле сонымен кетсін жылама деп жұбатты Аброй болғанда жазғы демалысқа кеткендіктен деканаттан әшейінде үзілмейтін оқытушылар жоқ болатын екеуі оңаша болған соң гүлдерай солығын баса алмай біраз отырды түскі кезіде таянып қалған еді өмірі бір біржанмен сөйлесіп оңаша шайға шақырып көрмеген гүлдерай апай жүрімізші бірге түстенейік сізден ақыл сұрайын деп едім дегенде бағила апайының жағы салбырап аң таң боп не дерін білмей қалды кім кімнен гүлдерайдан мұндай ұсыныс күтпеген күллі кафедра болып бас қосса да ол жерге гүлдерай бармайтын 10 шақты жылдан бері бір ұяда қызмет істеп жүріп бір жанмен сырласып ақыл сұрамақ түгілі сөйлесіп отырғанын көрмепті сыртынан оны әйелдер жабайы дейтін кейбіреулері күйеуі үлкен жерде қызмет істейтін болған соң бізді менсінбейді түк көрмеген жетті деген осы екен деп жүрген ғой докторлыққа қалай ілінгенін де білеміз сабағын дұрыс өткізе алмай жүріп шетелге шыққыш өзі деп шыны да бар қызғанышы да бар сыртынан ғайбаттайтын биыл кезекпен шығатын демалыстарына осы екеуінен басқалар кеткен болатын декандары шет елде жатса да телефонмен байланысып тапсырма беріп жұмыс жайын бақылап отыратын кешелі бері гүлдерай не тұтқасын көтермейді не жазған хабарламаларға жауап бермей. енді міне күн түске тұрмысқанда жұмысқа келіп сырласуға шақырып отыр таңданбай қайтсын бағила апай әріптесінің ағыл тегіл жылап отырғанына қарап е бұл да адам емес пе ешкіммен араласпай ішқұса болып қалған шығар мұңын тыңдап білгенімді айтып берейін деп ойлаған бағила апай гүлдерайға еріп сыртқа шықты екеуі ескі қала жақтағы узбечка деген кафеге келді адам аз болса да гүлдерай ұзақ қарап жүріп ішкі бөлмедегі ең түпкіргі төрт орындықты үстелге тоқтады апай мына жер оңаша жақсы екен деп қояды еріп келген жанда не ер болсын қостаған болып жанына жайғасты алдымен ас мәзірін қарап тапсырыс берді апай мені кафедрадағылардың бәрі де кісі киік деп ұнатпайтындарыңызды білем мен жетіскеніммен елден безіп жүр дейсіз бе деп бастаған гүлдерай күйеуге шыққаннан күні кешегі баласы екеуі отырған үйді босататын жағдайға жеткенге дейінгі өмірін жіпке тізгендей етіп әрі әріптес әрі анасындай ақылдас әйелге айтып берді арасында мұрнын тартып тартып қойып пышылдап жылап та алды өксіп өксіп ұяттан өртене отырып бар жайып салды Бағилада тартысы мол өмірде талай көйлек тоздырған біраз қиындықпен қасірет көрген жан еді бірақ дәл мынандай қорлауды басынуды әйелдік намысты қатаптауды көр өзі де екі қыз өсіріп отыр әкесінің үйінде шайындай болып еркелеп ертеңінен үміт күтіп ой жеткен қызыңның біреу осылай тағдырын талқандап өмірін өксітіп жүрсе қалай болады гүлдерайдың айтқандарынан төбе шашы тік тұрды бұл тығырықтан шығатын жолды қалай көрсетсем екен деген шын ниетімен өгей болса да әйел ана ғой енеңе барып айтсаңшы түсінер қайнатаңмен бірлесіп ұлды жөнге салсын деді ақыл сұрап отырған келіншекке апай мен басында өзім сондай ақымақ болдым ғой енемді көрсем кірпідей жиырылып түрпідей тиіскім келетін енді ол кісілерге баруға бет жоқ деп жылап өзінің өгей енесінің шаңырағына жасаған қысымдарын жасырмай айтып берді гүлдерайдың да адамшылықтан шығып кеткен қылықтарын естіп ой таразысына сала салмақтай келе бағила апай гүлдерай қызым өткенге өкінге мен ештеңе таппайсың ендігі жол алдағы өміріңді түзету ол үшін сен өге енеңнен қайын барып кешірім сұралдым мен бір біріңді түсініскен соң енең арқылы қайнатаңа жол шығады қанша айтқанмен ол да ана бес бірдей қыз өсіріп отыр қыздар ұзатылды ма үшеуі тұрмысқа шықты балалары да бар әне ол кісі жапырағын жайып өсіп өніп отырыпты сондықтан қыз баланың тағдырының қиындығы оғанда жат емес сен ештеңені жасырмай айтсаң ол кісі саған көмектеседі ол ақылсыз әйел болса атаң мен қайтадан некелесіп отбасын сақтап қалмас еді шаңырағын шайқалтпай отырған әйел сол әулеттің темір қазығы ол ұл таба ма қыз таба ма қаны араласқан соң сенің күйеуіңе де бөтен емес ал ана бес қыз сендердің қанаттарың қыздар деген бауырмал болады шыңғысыңның әпкелерін сен енді бауырыңа тарт алла елді жаратқанда көз жасымен қоса жаратыпты не үшін оған жас бердің деп сұраған періштеге ол қайғысын күдігін махаббатын жалғыздығын қасіреті мен қуанышын осы көз жасымен білдіреді деген екен сонда періште алланың кереметіне таңданыпты сондықтан сен енеңе барып жылады, бәр нақтар. ақтар деп кеңес берді гүлдерай өзінің батылсыз жігерсіз тіпті күйеуі айтқандай дүние оңыз екендігін бүгін анық біліп өмірін күнкөрістің қамымен босқа өткізіп жүргеніне көзі жетті түндерде қыстығып жылап менің өмірім неге осылай болды деп құдайдан сұрайтын мені құдай ұмытып кетті ме неге тілегенімді бермейді деп ойлайтын бүгін фейсбукте мұратқан шоқан деген ғалым құдайды іздеп жүрсің бе мен құдайдың қайда екенін білем құдай ізгілікке толы жүректе деп жазыпты өзінің адамдарға салқындап кеткен қайырымы аз жүрегінде тілеген беретін сұрағыңа жауап қататын құдайға орын болмағаны ой сонда. Жұрттан жақсылық көру үшін мейірімге махаббатқа бөлену үшін сол қасиеттер өзіңде де болуы керек қой бойыңда титтей ізгілік болмаса саған құдай кімнің ізгілігін жіберсін бағила апаймен ашыла сырласып болашағына бір бағыт алған гүлдерай қайнатасының үйіне қарай құстай ұшты жолдан дүкенге кіріп енесі жақсы көретін ахмат шайын жеміс жидек қайын тәттілер алды соңғы 5 жылда босағаларынан аттамаған келіндерін көргенде ата енесінің қуаныштан иісі шығып кетті екі кенже гүлдерай тәте деп келіп бас салып құшақтап сүйе бастады мұндай жақындық күтпеген гүлдерай қолдағы диванға отыра салып мыналардың мейірімінен көмілі босап жылап қоя берді негізі соңғы жылдары жалғыздық қашытқаннан ба қорлық өтіп жаны құласып кетті ме жылауық болып алды жалғыз келіннің қабағы түсіп жанары боталып келгені жанына батқан ақсақал айналайын амансыңдар ма шығатайды ала келмедің бе деп қыбыжықтап мұрагерін қайта қайта сұрай берді енесі қыздарға шай қоюға тапсырма беріп барып жақындап қолынан ұстап гүлдер қалайсыңдар атанан анаң аман ба деп хал сұрасты әйелдер оңаша сөйлессін деді ме үлкен кісі әлденені сылтауратып сыртқа кетті атасы шыға сала гүлдер ай аманбыз төркінім де амандықта шыңғыс жазғы лагерьде сыныптастарымен демалып жатыр апа талап екеуміздің арақатынасымыз дұрыс болмай кетті деп бастап енесіне бағила апайға айтқандай көз жасын сарқайтып шықты салиқалы сабырлы бәйбіше сөзін бөлмей соңына дейін тыңдады арасында шәй ішілді енесінің әрдайым дайын тұратын қуырдағы да келіп қалды енесі қайта қайта жағасын ұстап отырып тыңдалған әңгіменің аяғы кешке оңашада ақсақалымен сөйлесіп ертесі ұлды тауып тәртібін әулет басқосуында май шаммен қарайтын болып аяқталды өгей енесі мен қайын тойып зәті жуас атасының ұлына бірдеңе айтпаса да ортаға отбасындағы ілкі тәртіппен жарасымды сақтап отыратын әйелін салып сөйлесетініне сенген гүлдерай үйіне қайтты гүлдерай үлкен кісілер талқыға салғаннан кейін ойланар көшке содан кейін жиналсам үлгірем ой кедей болсаң көшіп көр деп бабаларымыз айтқандай 15 жылдан бері ойдан қырдан жинақталып қалған дүниені екі бөлмеге қалай сыйғызамын деп басығатып, ойы оңға санасы санға бөлініп отырғанда қалта телефоны шырылдады бейтаныс нөмір екі кештің арасында бұл кім екен деп тұтқаны көтерді гүрілдеген еркек дауысы алло деп алқынып алып барады иә келіншектің бойынан бір діріл жүгіріп тауысы әрең шықты мен бір жаң ғой талаптың курстасы деп барып тынышталып қалды үйлеріне көп келмесе де алғашқы жылдары көріп жүретін бадырақ көз сары жігіт есінде гүлдерай қаладамсың иә талаптың әке шешесі де осында ма дегенмен даусында бір түрлі үрей бар осында кеше барып қайтқанмын үйлерің әлі баяғы коттедж иә yeah. онда үйде болшы біз қазір келеміз деп асығыс сөйлеген еркек тұтқаны қойды байланыс үзілді Бізі кімдер қараңғы түсіп көз байланғанда неге үйге келеді қап талап мұнда тұрмайды деуің керек еді атам мен апаны неге сұрады деген сан сауал шырмаған келіншектің жан дүниесінде белгісіз бір қорқыныш пайда болды көп ұзамай қақпаның қоңырауы зарлап үйшігіндегі алабай шабылана үріп әшейінде дің деген дыбыс шықпайтын аула азан қазан болды кішкене үйден жағыпар шығып қақпаға таяды гүлдерай терезеден қарап тұрды тілдескіш шарқылы кім екенін білген соң темір қақпа шалқайта ашылды екі еркек бір әйел кіріп келе жатты гүлдерай оларды кіре берісте күтіп алып амандасты толықтау келген сара еркекті білімжан осы шығар деп ойлады тіпті түрінде ұмытып қалған екен ұзын тұра қара еркек пен қара әйелді жыға танымады бір жерден көргендей үшеуінің де еңсесі басым қабақтары салыңқы үлкен бөлмеге өтіп үстелді жағалай жайғасқан соң бір жан. гүлдер ай сені алғашқы жылдары көргенім болмаса араластығымыз үзіліп кетті ғой үйді де ұмытыңқырап қалыппын әрең есіме түсті талап сенен кетіп қалғанын да білмедім деп күмілжіп барып сөз бастады сенен кетіп қалған дейді ғой мен қуып жібергендей деп келіншек қыртиып қалды мына кісілер талаптың рулас ағайындары болады аманжол ағай мен зағипа женешесі — деді де ары қарай сөйлей алмай тамағына тас тұрғандай үнсіз қалды аманжол ағай дегені байқап қарап еді алпысты алқымдап қалған азамат көрінді білімжанның әлденені батылы барып жеткізе алмай отырғанын түсінгендей келін шырағым екі кештің арасында есі кеткен жүреді дегендей есіміз шығып келіп отырмыз ойда жоқта қапыда талап бауырымыздан айырылып қалдық деп дауысының соңы құмығып өзі жерге қарады әйелі қайран ғана қайным ай деп бастап ырымын жасап жоқтау айтты оның ауылдағыларша дауыс шығарғаны гүлдерайдың жүйкесіне тиіп жүрегі дірілдеп кетті ойпырай талап па қалған деген ой миында зың етіп жүгіріп өтті сонда барып қашан неге деп жылап қоя берді сабыр ет шырағым талқаны таусылғанда. бүгін түстен кейін деді Аман жол ағай қалай қалай деп гүлдерай екі жұдырығын түйіп алып жылап безілдей берді гүлдерай сабырға кел талап кіші әйелін баласымен демалуға ыстықкөлге апара жатып жолда көлік апатына түсіпті әйелі жүкті екен сонымен төрт бас бірден кетіп отыр деп біржан мән жайды түсіндірген болды гүлдерай алақтап енді не істейміз деді үлкен кісіге қарап біз әке шешісіне барып естіртейік қазір жолда ағайындар жиналып тұр сен балаңды алып сонда келесің бе деді басын төменнен көтермеген қалпы Әу жеке мәселе сүйікті қайда апарамызда болып тұр ғой деп біржан досының әр шаңырақта бір тұрып жүргеніне өзі кінәлідей болып осы үй өз шаңырағы емес пе солай ғой бірақ соңғы оншақты жылда ол басқа әйелмен тұрып жүрген деген біржан не айтар екен дегендей гүлдерайға көз тастап сөзін аяқтады өзінен рұқсат сұрағанын сезген келіншек мен оның заңды әйелімін менен де ұлы бар осында өз босағасынан шықсын деп бірден кесімін айтты өзінің шұғыл шешімге келгеніне іштей өзі таңданып қалды міне жөн сөз айналайын шатасты екен деп сүйекті айдалаға тасып жүреміз бе жүр әкесін осында алып келейік те арғы жағын ақылдасайық деп алпамса еркек орнынан тұрды кілем үстінде бір тізесін басып отырған әйелі де сүйретіле көтерілді мойнына бір жүк түскендей болған бір жан жылдам қимылдап үлкендерге есік ашты күн ұясына отыра күйеуінен суыт хабар алған гүлдерай дәу бөлменің ортасында екі қолымен аузын жауып жанарынан аққан тарам тарам жас бетін жуып қыңсылай жылап терезеден сыртта кетіп бара жатқан ағайындарға қарап қала берді суыт хабарды қалың жұртқа жеткізушілер көлікке отырғанда бір жан. осы әйелін он жылдан асты маңына жоламай не ажырасып кетпей не басына бостандық бермей қорлап ұстап еді үй міне енді соның шаңырағынан сүйе қала жатыр деді ерлі айыптыларға қарап обал болған екен деді кейуана екі үш тұлау сөйлеп қазақ баласын ұят болады, жаман болады обал болады деп тәрбиелеген адамшылықтың күллі қасиеті осы шеуінде жатыр соған тоқтамаған адам бір жаманшылыққа ұшырайды өлген адам туралы жаман айтпайды деп жатамыз тірлігінде істемеген сұмдығы жоқтарды осылай ақтағанды өз басым Тірлікте обал сауапты ұмытпай жүру керек өлгенде артымызда жаман сөз қалмау үшін деп аман жол ағалары өз ойын ортаға салды онда обалы жібермеді деген осы екен ғой деді алдындағы жолдан көз айырмай келе жатқан бір жан өзі досымен осы жағдайға байланысты талай сөзге келіп қалғаны есіне түсіп жалған дүниедегі өмір жолы қара жолдың бойында үзіліп татар дәмі жол үстінде түгесілген талап пен некесіз туған ұлының сүйегі әкесі салып берген қарашаңырағынан шығарылды жылдар бойы көңілдесіне айналып отбасының ойранын шығарған қара көздің сүйегін өз туғандары бөліп алып кетті 15 бес жыл тірі жесір болып шаңырақ күзеткен гүлдерай еңбегі ақталып үш хан сарайдың иесі болып шыға келді шыңғыс шынымен сол әулеттің жалғыз мұрагеріне айналды қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық